бірақ күнде мынау объектіні сырттағы, бірақ күнде үйлерін сыпырып алып, объект салып тастады. Сол сияқты ертең бірақ күнде шығарады. Алты баланың анасы Динара Әшірбекованың еліңдеп жүргеніне бір аптадан асқан. Сөзінше бұған әкімдіктен келген мына хат себеп. Билік саяжайда жалдайтын баспанасының күрелетінін ескерткен. Көп балалы ана Нұрсұлтан әкімнің қабылдауында болып, жағдайымды айттым дейді. Ол кісі қазір өшім жоқ деді ғой. Не аренда жилье хотя бы сұрайды. Хотя бы аренда жилье беріңіздер деп. Ол кісі айтады. Аренда жилье қазір жоқ дейді. Анандай бақытты баспана ма, соған тапсыру үшін оған счетінде ақша болу керек екен. Оған бізде жағдай жоқ, счетқа ақша салуға. Көп балалы отбасы мына екі бөлмелі баспананы 9 айдан бері жалдап жатыр. Алдыңғы қожайыны үйді босат дегенде тапқанымыз осы болды дейді. Бәрін дұрыстап не алады, бірақ жаңбыр жауған сайын су ағатын жерде. Ар жақтан да, бер жақтан да. Осылай жатады балалар. Екі бала мына жақта жатса, үш бала мына жақта жатады. Динараның сөзінше күйеуінің тапқаны пәтер ақы мен тамақтан аспайды. Сәуірден атаулы әлеуметтік жәрдемақы алған, осы айда қайта құжат тапсыру керек болып, төлем тоқтап қалды дейді. Ай күйі жақындаған келіншекке енесі көмекке келген. Біздің ауылдың жағдайы өзен жиегінде Қазғантайғана ауылы отделениеде тұрамыз. Мектебіміз жаңа айттым ғой, бұрын 11 жылдық еді, оның 9 жылдық болды. Қазір биыл енді балалардың аздығына байланысты жабылып қалды ма деп отырмыз. Ауылда жұмыс жоқ ешқандай. Мал шаруашылығы үйде отырыс, ешқандай жұмыс жоқ. Ауылдағылар үлкен кісілер, жастар жағы жоқ, осы үлкен адамдар пенсионерлер отырғанбыз. Нұрсұлтан әкімі қалада модернизация жұмыстарының жүріп жатқанын, соған сәйкес саяжайдағы ескі үйлер күрелетінін мәлімдеді. Алтай Көлгіновтың сөзінше, билік әр қожайынмен келісімге келеді. Заңның аясында қарау керек. Құжаты жоқ болса, мен мемлекеттен бюджеттік қаражатты бөле алмаймын. Сондықтан нақты әр проблемаға бөлек қарау керек. Ол кісіні біз анықтайық, аты жөнін айтыңыз, кездесіп қарайтын боламыз. Динара Әшірбекованың жағдайына қатысты әкімдіктен қысқа ақпарат келді. Хатта көп балалы отбасының кезекте 2901-ші болып тұрғаны, мемлекеттік тұрғын үй қорынан баспана тек кезек реті келгенде берілетіні, уақытша пәтер беру мәселесі қарастырылмағаны жазылған. Әсемгүл Мұхитқызы, Ержан Әмірханов, Азат Ньюс.